Бүтүрчөмүз алдың ба? Тандан сыкты. Мына биз бүгүн келдик Сеулге. Сиздерге бир күндө Сеулде канча жерин калай аралоого болотун көрсөтөмүн. Сиңлимиз Сеулга келген кыдыртамын деп, сонун аркасында сиздерге де бейне жазып түшүрүп отурмун. Бирге Сеулду аралайтын болабыз, э? Мен өзүм соңуна дейин көрсөңүздөр кызыкпатына сенимдимин. Эгер де сиз карыс тилин билмейтин болсаңыз, орус тилин түшүнөтүн болсаңыз, мына жерде орус тили бар, басып, мына жерге наушник салып, гиддин айтканын, түшүндүргөнүн тыңдай аласыздар. Орус тили бар экен. Арине казактын көрүп турган жокмун. Ал енді біз екінші остановкадан түстік, Мяңдыңға барған жоқпыз, өйткені ол жер көп барып көргенбіз, сіздер де білесіздер деп ойлаймын. Біз Ханумай деген жерге келдік, яғни бұрынғы үйлер, бұрынғы ғимараттар бар жерге келіп, сіздерге көрсететін боламыз. Дұрыс келе жатырмын ба білмеймін, бірақ әйтеуір адамдар, автобустан бірге түскен адамдардың атынан еріп келе жатырмыз. Дұрыс келе жатқан шығармыз, е? Мен бұл жерге бірінші рет келуім. Қанша Сеулге жолым түссе де осы жерге келмеген екенмін. Бүгін кіріп көруге жол түсті енді. Студенттер оқудан келген құсайды, барлығын группалай келді. Қайсы? Ана, ана хамбаққа бар кіл. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бүгін бізге ауа райы көмектесті. Кеше жел болып, прям суық болып тұрған. Бүгін келсек па, жексенбі келсек па деп ойладық та. Сонымен жексенбі басқа жерге баратын болдық. Барлығымыз жолдасындарды қыдырып, бүгін сіңіліміз екеуміз осы жерге келіп қыдыруды жөн көрдік. Ауа райы керемет көктем болып тұр. Осындай бұрынғы ғимараттарының барлығы кәрістерінің осындай болған кішкентай-кішкентай қара немесе қоңыр үйлер. Соны бұрынғы үйлер не сол күй қалдырып болған, не қазір бұрынғы үйдің дизайнында жасаған, әйтеуір туристер келсін деп арнап жасап қойған осылай. Негізі бүгін осы жерге думанды да баламызды да алып келеміз деп ойлағанбыз, бірақ осылай көп аралап суретке түсіп жүретіндіктен
сіздерге көп нәрсе көрсеткім келгенде думан шаршақпаларына деп алып келмедім. Бұйыртса думанды жаздық демалысында алып келіп қыдырды көрсету ойда бар. Өйткені думанға да қызық болатынына сенімдімін бұл жер. Сондай ортақ ғимараттары бар, бұрынғы ғимараттары. Көрсеңіз қызық негізі. Қазіргі кәрістердің үйі мен бұрынғы кәрістердің үйін салыстыру мүмкін емес сияқты шыны керек. Адам өте көп. Студенттер жалпы группамен мұғалімдер студенттерді алып келген сияқты. Өйткені барлық жерде студенттер қазір группа-группа болып кәріс тілін білмейтін студенттер. Міне осы Намсан көл Ханаумайл деген жер, яғни жаңағы мен айтқан ескі ғимараттары бар елер. Сандуғаштың бүгін телефонның памяти толады точно. Бұрынғы қазан ошақтары екен. Қарасаңыздар. Бұл жақта да бұрын осындай қазан ошақ болған ғой деймін. Ал мына жерде мауни. Су бар ішінде. Суды бұрын осылай алып ішкен ғой деймін. Бұрындары кәрістерде холодильник ондай ешнәрсе болмаған ғой. Сол кезде холодильниктің орнына кимчиларын, түрлі соустарын, тамаққа қосатын осылардың бәрін осындай ыдыстың ішіне салып, жердің астына көміп қойған екен. Чтоб ашып кетпесін деп, кимчилары бұлғанбасын деп. Соны осы ыдыстарды әлі күнге дейін кейбір апалардың үйіне барсаңыз, табасы балконынан. Мынаның іші осындай тамақ салып қояды, ашмайды деп айтады. Бұрынғы заттары ғой деймін. Бұрында ағашпен осылай от жаққан бұлар да. Ыдыстары бұрынғы үстелдері, тамақ ішетін үстелдері осындай кішкентай-кішкентай болған. Ал мына жағында ұлттық киімдері тұр екен. Қазір барып жақындатып көрсетуге тырысамын. Киімдері. Ханбуктар, түрлі ханбуктарын осылай прокатқа алып киіп көруге болатын жер. Негізі былай мына. Ер балалардың кайелдерінікі осылай тұрады. Бұрын осылай отырған екен. Қараңыздар да. Жерде отырады кішкентай-кішкентай ыдыстары, кішкентай-кішкентай стулдері. Мына ұлттық музыкалық аспаптары. Аттарын білмеймін шыны керек. Ал мынау бұрынғы үйлері, шкафтары, шифонерлері кішкентай-кішкентай ағаштан жасалған. Барып көріп аралайсыз, бір күн уақытыңызды, сіз бір күннің ішінде бүкіл Сеулді аралап уақытыңызды жететін болады. Ал мен сүмгінді жер тұрмай жоқсың. Міне осылай екі этажды автобусқа мінсеңіздер, каждый остановкада остановкасының уақыт аты мен келесі остановка қай жер және қай уақыттарда келетін жазылдырады. Сіз өзіңіз қалаған жерге түсіп қалып, бір сағат аралап қыдырып, бір сағаттан кейін остановка келіп, ары қарай мінсеңіз болады. Мысалға біз қазір мына жерде тұрмыз ғой, қызыл. Енді былай қарай стрелка жүрді, мен гостиницаға бармаймын, зачем маған гостиница дейін де, мен Намсан тауға барамын. Сол сияқты баратын жеріңізден түсіп қалсаңыз болады. Намсаннан түсеміз, Намсаннан түсіп, ары қарай Намсанды көтеріліп, тағы аралап, одан кейін Үндеуін деген жерге барамыз. Мен өзім Намсанға бірнеше рет келген, бірақ сенен келмеген екен. Бұны бұйырып тұр екен, бұйырса Намсанды аралаймыз деп шештік.
Күн ауырай кәрінді, нау екі жетажды асылы қоғанды екіпті, төбес ашықты да естіп. Нағыз өмірге танцет тайлы барам. Менің қызым бұрып бақты. Жас? Масымды шеш көліп жүрінге батыршыны керек. Құстық жазда қалай масыммен жүрдік ұлтырмен есіне шығып кетті. Негізі Нансанға, егер өзіңіз метромен, немесе автобуспен келетін болсаңыз, онда не канаткамен көтерілесіз, не жаяу көтерілесіз. Ал мына біз туристік автобуспен келгендіктен, басына дейін өздері апарып тастайды, ешқандай канатки ақша құртудың қажеті жоқ. Яғни, артық шығын шығармай шығармай туристік автобуспен. Амдарзан Каролида, дейшкодайдео. Ал, Нансанға келдік. Тура күптігі сақты осындай бар. Мұны адамдар түсіп жатып келесі, мініп жатыр айтыр. Бар осындай автобуспен келіп, қыдырып кетеді. Өте жақсы, өте ұңғайлы. Маған өте қатынады. Келесі де егер Қазақстаннан бір кісілер келіп жатса, Қазақстанға келіп жатса, мен міндетті түрде осы туристик автобусын алып жүремін, өйткені Сеулде бұл туристик автобусыз машинамен немесе метромен жүретін болсаңыз өте қиын. Ары ауысасыз, бері ауысасыз, таяу жүресіз, ал бұл жерде автобусқа мінесіз, өзіңізді алып кетеді.